Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Biz bugün Allah'tan mirimin mini olsa birikeli İslam'dağı tört yerici attı. Kerimet kitabı odan arı okudu, jalgastıramız. Osıdan aldığında sabahlarımızda biz автордың, яғни Мухаммад ат-Тамимидің Аллах оны рахымына бөлесін. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ұлы аршының Раббысы, аса жомарт Аллахтан, ол саған бұл өмірде де, болашақ өмірде де пана болуын, сені қайда жүрсең де игілікті етуін және сыйға бөленгенде алғыс айтушылардан, сынақ көргенде сабыр етушілерден, күнәж жасағанда кешірім сұраушылардан етуін сұраймын. Өйткені осы үш сипат бақыттылықтың белгісі болып табылады деген сөздерімен, яғни шейхтің Аллах оны рахымына бөлесін, өзінің оқырманына, өзінің оқушыларына жасаған осы керемет дұғасын зерттеп, олардан біршама пайдалар алған болатынбыз. Және алдыңғы сабақтарымызда біз бақыттың кілті, яғни адамның бақытты болуына бұл дүниеде де, ақыретте де кепіл болатын үш нәрсемен танысқан болатынбыз. Ол да болса, егер сый берілсе, алғыс айту, сынақ келсе Аллаһтан сабыр ету, және күнә жасаса адам онда кешірім сұрау. Ал содан кейін бұл жолдаудың авторы, Аллах оны рахымына бөлесін, ендеше Аллах сені өзіне бағыну жолына салғай, деп, өзінің жолдауын тағы да дұғамен жалғастырады. Ал содан кейін, Ханифия бұл Ибрахимнің діні, әр ол Аллахтың дінін шынайы ықыласпен ұстанып, бір оған ғана құлшылық ету екенін біліп. Аллах тағала былай деді: «Уама халактул джинна вал инса илля лиябудун». Мен адамдар мен жындарды тек өзіме құлшылық құлулары үшін ғана жараттым деді. Ал Аллах сені оған құлшылық етуің үшін жаратқанын білген соң, енді сен намаз тазалықсыз, яғни дәретсіз намаз деп аталмайтыны сияқты, құлшылық та таухидсіз, яғни бір құдайшылықсыз құлшылық деп аталмайтынды біліп ал. Егер құлшылыққа, Аллахқа серік қосу, көп құдайшылық, ширк араласып кетсе, ол, яғни құлшылық бұзылады. Міне сол сияқты дәретте нәжіспен ластанудан бұзылады. Ал енді сен егер ширк құлшылыққа араласса, оны бұзатынын, амалдарды жойып, пендені мәңгілік отта, тозақта тұрақтануға душар ететін білген екенсін, енді сен үшін мұны білу ең маңызды міндет екенін айқын болды. Бәлкім Аллах сені ширк атты батпақтан құтқаратын шығар. Аллах тағала былай деп айтты: «Инна Аллаха ла яғфиру ай юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лимен яша, ва мен юшрик биллахи факад ифтара исмен азима». Ақиқатында Аллах өзіне серік қосқанды кешірмейді, бірақ осыдан басқасын қалғанына кешіреді. Міне осылайша осы сөздермен шейх Аллах оны рахымына бөлесін өзінің жолдауының екінші бөліміне өтеді. Осыдан алдыңғы сабақтарымызда біз шейхтің жолдауы үш бөліктен тұратынын білген болатынбыз. Сонымен автор өзінің кітабының екінші бөлімінің басында «Иалам аршадакаллаху литаати» деді: «Аллах сені өзіне бағыну жолына салсын» деген сөздері. Бұл не? Бұл тағы да дұға. Яғни автордың өзінің оқырмандарына, өзінің оқушыларына жасаған дұғасы. Біз айтып өткеніміздей, автор оның әдетінен ол өзінің
şakirtlerine dua edetindigi. Äri bu onun kitaplarının erekşiligi bolup tabıladı. Ol özünün kitaplarında özünün şakirtlerine, özünün okurmandarına tilektestik, olarga merimdilik tanıtıp, olarga iki dünyanın jaksılığın kalap olarga dua ededi. Bu kitapta avtor özünün okurmandarına, şakirtlerine iki ret dua ededi. Әр бұл осындай дұғаның келетін екінші жері. Ендеше Аллах сені өзіне бағыну жолына салсын. Ханифия бұл Ибраһимнің діні. Әр ол Аллахтың дінін шынайы ықласпен ұстанып, бір оған ғана құлшылық ету екенін біл. Аллах бұны барлық адамдарға әмір етті. Және Аллах осы үшін адамзатты жаратты. Бұл берекелі жолдаудың авторы осы жерде бізді Әл-Ханифия деген ұғыммен таныстырып жатыр. Әл-Ханифия деген не ол? Әл-Ханифия бұл Ибраһим әлейхиссәләмнің діні. Әр ол барлық пайғамбарлар мен елшілердің діні болып табылады. Үш негіз кітабында біз Ханифия бұл ширктен бұрылып, таухидке қарай, яғни бір құдайшылыққа қарай ұмтылған дін деп айтқан болатынбыз. Ал ханиф дегеніміз кім? Ханиф дегеніміз бұл Ханифия дінін ұстанатын, яғни бір құдайшылықты ұстанатын адам. Аса жоғары Аллаһтан біздің барлығымызды солардан етуін сұраймыз. Амин. Аллах тағала Құранда былай деп айтты. Сумма аухайна илайка аниттаби миллата Ибраһима ханифа ва ма кана миналь мушрикин. Кейін біз саған уахида Ибраһимнің дініне ілес. Өйткен ол ханиф болды. Әр ол көп құдайшылдардан емес еді. Ханиф бұл Аллахқа қарай бет бұрып, таухидке қарай бет бұрып, ширктен теріс бұрылған адам. Сондықтан да дінде Әл-Ханифу Әл-Муқбилу Әл-Аллахи Әл-Мәйлу Әл-Ширк дейді. Аллах тағала өзінің қасиетті кітабында Ибраһим алейхиссалам туралы инна Ибраһима кана умматан қанитан лиллахи ханифа ва лам якун миналь мушрикин. Расында Ибраһим имам ет дейді. Және Аллаһтың алдында тағзым итағатпен тұрушы ханиф, яғни бір құдайшыл еді. Әр ол көп құдайшылдардан емес ет дейді. Сонымен Ибраһим алейхиссалам ханиф, яғни тек Аллахқа қарай ұмтылған және ширктен теріс бұрылған пайғамбарлардың атасы. Содан кейін автор Ханифия, яғни Ибраһим алейхиссәләмнің діні бұл адамның тек жалғыз Аллахқа ғана шын ықласпен құлшылық ету және дінін тек оған ғана арнауы деп айтады. Әрі бұны Аллах тағала барлық адамдарға әмір етті. Және ол адамдарды осы үшін жаратты дейді. Яғни бұл жерде үш негіз кітаптағындай автор біріншіден таухид, яғни бір құдайшылық бұл бүкіл пайғамбарлардың, бүкіл елшілердің діні және ол бүкіл пайғамбарлар мен бүкіл елшілердің шақыруы. Яғни бүкіл пайғамбарлар мен елшілер таухидке, бір құдайшылыққа шақырған. Яғни олар таухид әл-улухия, яғни Аллахқа ғана құлшылық ету және құлшылықта Аллахқа ешкімді серік қоспау шақыруымен шақырған. Және олар адамдарды көп құдайшылықтан тыйған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның
кәпірлер мен өзінің қауымының мүшриктері мен қақтығысының негізі не еді? Ол не мәселе бойынша өзінің кәпір қауымымен келіспеушілікке түсті, олармен соғысты? Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға не мәселеде келіспеді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мүшриктермен және мүшриктердің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен келіспеушілігі дәл сол таухид әл-улухияда еді. Яғни Аллахқа ғана құлшылық ету. Яғни құлшылықты тек Аллахқа ғана арнау бір құдайшылығында еді. Ол бүкіл мүшриктердің құлшылық етіп жатқан құдайларының барлығын теріске шығарды. Және құлшылықты тек жалғыз Аллахқа ғана арнауға шақырды. Ал бүкіл қайшылық, олардың бүкіл проблемасы, олардың дәл сол бір құдайшылық, яғни таухид әл-улухияны мойындамауында еді. Яғни олардың Аллах тағала ғана құлшылыққа лайықты. Және басқа ешкімге құлшылық етуге болмайды деген ұстанымды мойындамауында еді. Олар бүкіл болмысты жаратқан. Және бүкіл болмыстағы нәрселерге ризық беретін. Және бүкіл болмысты басқаратын жаратушы жалғыз Аллах қана құлшылыққа лайықты екендігін мойындамады. Олар түрлі өздерінің бұттарына, өздерінің жасанды құдайларына құлшылық етуден бас тартқысы келмеді. Бірақ соған қоса олар Аллах тағаланың жаратушы екендігін, яғни бүкіл болмысты Аллах жаратқанын, және бүкіл болмысқа Аллах басқарып тұрғанын олар білетін, және мойындайтын. Сондықтан да Аллах тағала өзінің пайғамбарына саллаллаху алейхи вассалям адамдарға «Вәлә әнтум әбидуна ма әбуд, вәлә әна әбидум ма әбәттум» деп айт деп бұйырды. Сендер мен құлшылық ететінге, мен ғибадат ететінге ғибадат етпейсіндер, ал мен сендер құлшылық ететінге құлшылық етпейм деп айт деп бұйыр деді. Міне осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оларға жариялаған сөздер. Нақты айтқанда бүкіл жалған құдайлардан бас тарту, оларды жоққа шығару және тек Аллах тағалаға ғана ұмтылу.